Халықаралық жастар күнде өңірдегі жастарға құрмет көрсетілді. Өткен сенбіде тұңғыш президент атындағы орталық саябақта облыс әкімінің орынбасары Марат Тоқжанов аймақ жастарын мерекелермен құттықтап, өңір басшысы Оңдасын Оразалиннің алғыс хатымен 35 ақтөбелікті марапаттады. Медицина, білім саласы қызметкерлері, әскерилер, журналистер, жас кәсіпкерлер, қоғам белсенділері еңбектерінде үздік көрінген. Облыста 14-29 жас аралығындағы 202 мыңнан астам жас бар. Бұл аймақ тұрғындарының 23% құрайды. Биыл 150 ақтөбелікке пәтер берілді. Жастар жылында пәтерлі болғандардың қатарында облыстық Ақтөбе газетінің тілшісі Ақбота Қалдыбек те бар. Жас журналист облыс әкімінің алғысын да алды. Бүгін жастар мерекесін тойлап жатырмыз. Осындай тұңғыш президент атындағы паркте барлық әртүрлі саладағы өзіндік еңбек үлесін қосқан жастарды алғыс хатпен марапаттап жатыр. Солардың арасында бүгінде менде жас тілші ретінде алғыс хатқа ие болдым. Биылғы міне жастар жылы аясында елбасымыздың бастамасымен жарияланған жастар жылы аясында жастарға көптеген мүмкіндіктер қарастырылып жатыр. Өзім осы жастар жылы аясында баспаналы болдым. Жастар жылында аймақ жастарына көп көңіл бөлінді. Оларды қолдауға бағытталған мемлекеттік бағдарламалар жетерлік. Биыл 20 мың жасты жұмысқа орналастыру көзделген. Жасыл ел жасақтары қатарына 5500 оқушы студент қабылданған. Қазір 3 жасақта еңбек етіп жүр. Білім министрлігінің атынан президенттің тапсырмасымен көптеген гранттар бөлініп жатыр. Бүгінгі нарыққа қажетті мамандықтар. Оған қоса өздерің жақсы білесіздер, бүгінгі күнде бүкіл сайтта да барлығында көрсетіп жатыр. Бұл облыс әкімі Оңдасын Селұлының бөлінген облыстық гранттар. Оған қоса республикадан бөлінген 150 грант. Бұл енді жағдайы отбасы төмен көпбалалы аналардың балаларына бөлінген гранттар. Осының барлығы бүгінгі нарыққа дайындау үшін, бүгінгі жас мамандарымыздың осы өз орнын табу үшін істеп жатқан жұмыстардың бірі. Ал дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша 641 жас маманды ауылға жіберу үшін 1 миллиард 160 миллион теңгеден көп қаржы бөлінген. Бүгінге дейін 400-ден көбі ауылдарда жұмысқа орналасыпты. Жастар белсенді, еріктілердің қайырымдылық жасауда еңбектері зор. Арыс қаласынан демалысқа келген 100 бала да ақтөбелік еріктілердің қолдауына ие болды. Бүгін таңертең Арыс қаласынан келген 100 балаға концерт өткізіп, және де мектепке жол аясында кеңсе тауарларын бердік. Дәл қазір тұңғыш президент саябағында жастарға арналған салтанатты шара өтуде. 35 балаға облыс басшысы Оңдасын Селұлы Оразалиннің алғыс хаттары берілді. Қызметтерінде үздік көрінгендер бағалы сыйлықтарға ие болды. Кейін ашық аспан астында жастар би фестивалі өтті. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.